Атырау облысындағы темір жол апатына не себеп болғаны бір аптадан соң айтылады. Қазір зардап шеккен жолаушылардың өміріне еш қауіп жоқ. Атырау билігі осылай дейді. Естіген шығарсыз, кеше кешқұрым Астана уақытымен кешкі сағат 5:30 шамасында Алматыдан Атырауға бағыт алған жолаушылар пойызы Мақат ауданының орталығынан 50 шақырым жердегі Кенбай және Жантерек станциялары аралығында рельстен шығып кеткен еді. Салдарынан пойызда келе жатқан 800-ге жуық жолаушының 60-тан астамы түрлі жарақаттармен ауруханаға жеткізілген. Стояла в коридоре и перевернулся наш вагон. Вагонның дәлізінде тұр едім. Кенеттен дәл біздің 15-ші вагон рельстен ауытқып аударылды. Вагондағы жігіттер абдырамай барлығын далаға шығара бастады. Төтенше жағдайлар қызметінің мамандары да оқиға орнына тез жетті. Бірнеше жедел жәрдем көлігі де келді. Жертв не было. Стоп кранды басып қалып біреу дейді ғой. Содан тарс-тарс ете қалды ғой. Мен ақыр землетрясение болып отыр екен деп ойладым. Рахмет, аман болсын. Бізден қалса да жақсы. Көмектесетін бәрі бір кісідей келді. Төтенше жағдайдан кейін құтқару қызметкерлері мен жедел жәрдем қызметі 44 жолаушыға медициналық көмек көрсеткен. Жалпы пойызда 586 жолаушы болған. Оның 35-і қызмет көрсетуші жұмыскерлер. Аударылып қалған вагондарда 210 жолаушы мен 12 жолсерік болған. Апат болған жерге 69 құтқарушы, 12 арнайы техника, 2 тікұшақ және 2 қалпына келтіру пойызы жеткен. Сондай-ақ 45 дәрігер мен 6 жедел жәрдем бригадасы және 4 психолог жұмылдырылды. Мақат аудандық ауруханасында 20-дан астам адамға амбулаториялық көмек көрсетілсе, облыстық ауруханаға 6 адам жеткізілген. Әрбір науқасқа психологтар келіп, психологтармен сөйлесіліп, жүйкелерін тыныштандырып. Енді алғашқы керекті деген жалпы мамандандырылған көмектің бәрі көрсетіліп жатыр. Өмірлерінен төніп тұрған қауіп жоқ ешқайсының да. Қолынан келгендердің бәрін істеп жатыр. Рахмет. Барлығына мыңда бір алғысымды айтқым келеді. Өздерінің мен олай болмаса түсінбес едім. Шын мәнісінде бәрі жүгіріп жүріп өзінің қызметтерін атқарып атыр әрқайсы. Айта кетейік, рельстен шығып кеткен бұл вагондар жаңа 2006-2007 жылдары шығарылған, Қытайдан әкелінген. Көлік және коммуникация министрлігінің өкілдері бүгін осындай ақпарат таратты. Қазір басқа пойыздардың жүрісі тоқтамас үшін бұзылған 325 метр темір жол бөлігі жөнделіп, қозғалыс қалпына келтірілді. Бұл жол учаскесі жөндеуді қажет етпеген, өйткені күн сайын ол тиісті ПЧ қызметкерлерімен күн сайын тексеріліп отырады. Және де ол қазіргі кезде ол себебі жол ма, әлде вагонда ма себеп, әлде жаңағы локомотив бригадасында, оны тиісті комиссия қазір тексеру жұмыстарын жүргізіп, соның қорытындысы бойынша анықтайды.